қымбатты көрермен, көктем мезгілінде адам ағзасы әлсіреп, ұйқыға тартып, артық физикалық қимыл қозғалыстарды мүлде қаламай тұрады. Адам ағзасына қандай дәрумендер жетпейді? Иммунитетті көтеру үшін қандай әрекет жасауымыз керек? Біз зерттеп көрдік, ендеше алыстамаңыздар. Көктем мезгілінде ауа райының өзгерісі де денсаулыққа өз әсерін тигізеді дейді мамандар. Сондықтан көктемгі әлсіздіктің алдын алуға қимыл қозғалыстың берері мол. Спортпен бала күнінен бері айналысып жүрген 72 жастағы әжейдің берер кеңесі физикалық жаттығу немесе жаяу жүру. Мен өзім қимылдасам, балаларым бәрі қимылдау керек. Бірдеме істеп басталдыма, бәрі істеу керек соны. Егер де серуендеп шықтық па, бәрі бару керек. Ой, апа, дейді. Әй, ой, апа жоқ, айналайын. Ой, апа жоқ, папал, подводной лодку дейді ғой. Генау телефондар ғой, кейде күштіп тартып алам. Телефондарын? Тартып алам. Телевизор бейтем, іштеме мен айтпаймын. Пульт аламдағы телевизор сөндіріп сайым. Болды, әй, бастарың квадрат болады, айналайын. Кеттік. Қозғалыс. Бұл адам ағзасының қашанда қуаттанып жүруінің қайнар көзі. Егер спортпен шұғылдануға мүмкіндігіңіз болмаса, таза ауада жиі жүруге тырысыңыз. Спортпен әр мезгілде шұғылдану керек. Әсіресе көктем кезде. Өйткені адам қыстан шыққан кезде әжептәуір әлсірейді. Өйткені күш қуат кетеді көбінесе. Сол үшін күшті тамақ ішу керек, витаминный тамақ ішу керек. Енді дәрумендерге тоқталып өтейік. Адам ағзасы кез келген сырқатқа бойындағы дәрумендер жиынтығымен қарсы тұра алады. Әдетте оны біз тағам құрамынан алып жатамыз. Ал ол жетпеген жағдайды қайтпек керек. Көктем мезгілі келісімен адам организмінде дәрумендердің жетіспеушілігі пайда болады. Яғни ол кезде дәрумендердің ол түрлеріне байланысты. Бір ғана витамин жетіспейтін болса, онда гиповитаминоз, немесе бірнеше түрлі жетіспейтін болса, ол авитаминоз деп аталынады. Яғни оны тек қана науқас дәрігердің алдына келетін кезде өзінің белгілі бір анализдер тапсыру арқылы анықтай аламыз. Саламатсыз ба? Сырқаттың себебін білмесеңіз салғырт қарамаңыз. Дәрігердің нұсқауынсыз қабылдаған дәрінің емнің көмегі болмайды. Сондықтан тек нұсқаулыққа жүгіне отырып дәрумен қабылдағаныңыз жөн. Бас ауру, әлсіздік, шаштың түсуі, стресстің жағдай сынды көктемгі әлсіздіктің тағы бір себебі дұрыс тамақтанбау. Таңғы ас құнарлы. Түскі ас тойымды болуы шарт. Кешкі ас тез қорытылған жақсы. Сіз тұтынатын тағамның құрамындағы минералдар не ғұрлым көп болған сайын иммунитеттің қорғаныс қабатын түзіп, жақсара түсет. Көкөніс, жеміс жидектерді көбірек жеңіз. Құлпынай, қарақат, мүк жидек тосабы иммун жүйесі үшін ең жақсы дәрумен. Деніңіз сау болсын.